Биылдан бастап студенттердің дуалды оқыту жүйесі арқылы білім алған мерзімі еңбек өтілі ретінде есептеледі. Бұл туралы білім және ғылым министрі Facebook парақшасында жазды. Яғни жастардың тәжірибеден өткен уақыты еңбек кітапшасына жазылады. Бұл жас түлектер үшін таптырмас мүмкіндік. Министр колледждерге қатысты тағы бірқатар жаңа реформа енгізді. Толығырақ Раушан Сайлауқызы. Елордадағы политехникалық колледждің екінші курс студенттері дуальды оқыту жүйесі бойынша құрылыста тәжірибе жинап жұмыс істеп жүр. Жаңа заңға сәйкес еңбек кітапшасы ашылды. Ал практикада жүрген уақыты еңбек өтілі саналады. Мен осы дуальды практикада жүргеніме бір ай болды. Ол мен еңбек кітапшама жазылады. Біз соған қуаныштымыз. Себебі бізге ол біз үшін үлкен тәжірибе, үлкен мүмкіндік. Елімізде 476 мың студент білім алып жатқан 796 колледж бар. Оның 518-і дуальды оқыту жүйесі бойынша білім береді. Қазір 58 мың студент осы бағытта жұмыс істеп жүр. Политехникалық колледжде 12 мамандықтың үшеуі дуальды білім береді. Сабақтың 60% тәжірибемен сабақтасқан. Оқу орнын бітіріп барған жас мамандар қазір көп айтады, біздің стажымыз жоқ, жұмыс қалмай, стажымыз жоқ, сөйтпейді. Ал мына дуалды оқытуға көшкеннен кейін олар мына трудовой еңбек кітапшасы енгізіліп, сол еңбек кітапшасында ол колледжді бітіргенде уже 2 жыл өзінің еңбек өтілі болып шығады. Ол дұрыс нәрсе. Дәл қазір біз колледждағы ағаш шеберханасында тұрмыз. Мына құрылғылардың көмегімен мұндағы студенттер ағаштан түрлі заттарды жасайды. Мәселен, міне өздеріңіз көріп тұрғандай, астау, бесік, есік, құмыра сияқты түрлі туындылар көздің жауын алады. Енді жастар бұны жасап қана қоймайды, сатуына да мүмкіндік бар. Мұнымен қоса дәнекерлеуші, аспаз, қолөнер иелері киізден, керамика мен былғарыдан жасаған заттарды сатылымға шығара алады. Шаштараз, әрлеу мамандары машина жөндеу саласы бойынша жастардың ақылы қызмет етуіне мүмкіндік бар. Түскен қаражат колледждің материалдық базасын нығайтуға жұмсалады. Тағы бір өзгеріс, колледждерге академиялық еркіндік берілді. Ендігі кезекте оқу орындары, яғни колледждер өздері оқу мерзімін жұмыс берушімен бірге отырып анықтайтын болады. Тағы да бір көтерілген мәселе бұл кредиттік технология. Сол сәттен қандай да бір курстық оқу оқып келетін болса, егер бізге түсер кезде сол оқыған кредиттерін есепке ала отырып, оның оқу мерзімін қысқартуға мүмкіндік алады. Мемлекеттік тапсырыс кезінде колледждердің аккредиттеуге қатысты талаптары алынып тасталды. Енді оның орнына аттестациялау жүргізіледі. Осылайша колледждерге енгізілген жаңа реформа студенттердің сапалы білім алуын көздейді. Ал оны тиімді пайдалану әр мекеменің өз құзырында. Раушан Сайлауқызы, Дәулетбек Абдрахманов, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.